Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін өте дәмді ши бауырсақтың рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін арнама жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Мінекей өте дәмді, балалар өте жақсы көреді. Бізге ең алдымен жылы суымыз қажет, тұз қажет кішкене. Жақсылап араластырып алып, құмшекерімізді саламыз. Дәміне қарап, мен көптеу салдым, өйткені мен балаларым құмшекер көптеу болғанда жақсы көреді. Сіздер жартылай салсаңыздар болады. Толық рецептін описанияға жазып кететін боламын. Сіздер де мен видеома қарап жасап көрсеңіздер болады. Өте дәмді болып шығады. Мінекей осылай жақсылап араластырып, шетінен сұйық майымызды құямыз. Сұйық майымызды құйып, жақсылап араластырып болған соң, ұн мен нан содамызды екеуін жақсылап араластырып аламыз. Сосын барып салатын боламыз. Енді електен өткен дайын ұнымызды салып, қамыр илейтін боламыз. Қоюланғанша қасықпен араластырамыз, сосын қолымызбен илейтін боламыз. Дәл менің рецептім бойынша жасап көріңіздер, видеоны соңына дейін көріңіздер. Арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қоңыраушаны басып кетіңіздер. Тағы да видео салатын боламын. Сол үшін қоңыраушаны басып кетсеңіздер, келесі видеомыз сізге келіп тұратын болады. Мінекей жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Осылай жақсылап еуін қандырып, 5-10 минутқа қойып қоямыз. 5-10 минут тұрған соң, ши бауырсағымызды кесіп шығатын боламыз. Мінекей осылай кесіп шығамыз барлығын. Өте дәмді болады. Осылай жабысып алса кішкене ұн сеуіп жіберіп, қолыңызды ұнға батырып алып, осылай қаламның жіңішкесіндей қылып жіңішке етеміз. Сосын осылай 3-4 сантиметрдей кесіп шығатын боламыз, майда-майда қылып. Мінекей қызып тұрған тапамызға бауырсағымызды пісіріп алатын боламыз. Майымыз қызып тұрған қажет. Сонда бауырсағымыз қып-қызыл болып әдемі болып пісетін болады. Бауырсағымызды көп ұстамаймыз, себебі қатты болып қалуы мүмкін. Сол үшін сәл қызарған соң ала беретін боламыз. Мінекей ши бауырсағымыз дайын болды. Ас болсын, арнама тіркеліңіздер.